Сапалы өнім қашанда сұранысқа ие. Қостанай облысының Рудный қаласындағы жылдам дайындалатын кеспе шығаратын зауыт өндіріс көлемін ұлғайтуды көздеп отыр. Кәсіпорын бүгінде өнімдерін бірнеше есеге экспорттайды. Қазақстанда өнімді сатып алу акциясының аясында тілшіміз Абылай Мауданов Рудныйдағы Ақбарыс зауытына барып қайтты. Зауыттан шығатын тағамдардың сапасында сын жасалуында мін жоқ. Мұнда бәрін заманауи жабдықтар атқарат. Құралдар онды да элит, қамырды да жаят, жіпті етіп кесіп, қажетті қалыпқа құят. Қысқасы бас аяғы 25 минутта дайын тағам қолыңа тиеді. Жергілікті ұннан жасалған, буға піскен, майға қорылған экологиялық таза, нағыз қазақстандық өнім. Мұнан әрі оның қасына дәмдеушілер қосылып, үлкен нарыққа жол тартады. Бұл жерден күніне 70 мыңнан 110 мыңға дейінгі осындай дайын өнімдер шығады. Ақбарыс НК кәсіпорнында жылдам дайындалатын кеспенің 20-ға тарта түрі шығарылады. Мұнда тазалық пен тұтынушылардың талғамы басты назарда. Өнімдерге шошқа еті араластырылмайды. Негізінен тауық пен сиыр еті, саңырау құлақ дәмдеуіштері қосылады. Қазақстанға таралатын кеспелердің ашысын молырақ қосамыз. Өйткені негізгі тұтынушыларымыз оңтүстік жағы соны ұнатады. Ал ресейліктер тауық пен сиыр етінің тұздық ашы болғанын қаламайды. Өңірлердің талғамын әрқашан есепке алып отырамыз. Зауыт өңірді индустрияландыру картасы шеңберінде іске қосылып, 2012 жылы күзде алғашқы өнімдерін саудалай бастады. Кәсіпорын қазір толық қуатпен жұмыс істесе, айына 8 миллион дана кеспе өндіруге қауқарлы. Бүгінде Рудный зауытының сапалы өнімдері кеңінен танымал. Өнімдерімізді қазір бізде осы Қазақстанның бәрі қалаларына жібереміз. Чимкент, Петропавл, Атырау, сосын Ресей жағына да жібереміз. Челябинск, Екатеринбург. Даже мы в Армении деген жаққа жібердік, көлікпен алып кетті. Түркменияға жібердік. Кәсіпорын өнім көлемін еселеп арттыруға анталы. Күзге қарай зауыттың жанынан аумағы 1200 шаршы метр болатын цехтің құрылысы аяқталады. Оғанда осындай қуатты желі орнатылмақ. Қазір қажетті жабдықтар сатып алынуда. Бәсеке мықты, бірақ біз кеспелеріміздің сапасына сенеміз, дейді зауыт басшылары. Абылай Мауданов, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы.